Бұл қыз егіздердің сыңарын үлкені, ал мынау күйеуі. Егіздердің ата-аналары қайтыс болып кеткеннен кейін бүкіл байлық нақты осы қызға беріледі. Ал бұл қыздың баласы болса, байлықтың бәрі баласына берілетінін білгендіктен, жалпы кейде осындай түстер көріп оянады. Аяғы ауыр егіздің үлкен сыңары өзінің күйеуімен және Софимен бірге баласын тексеруге бара жатады. Ойында жаман ештеңе жоқ, үшеуі бірге бара жатады, дегенмен жолда бір тасқа соғысып қалған секілді түр жасап, көліктен шығады, әйеліне айтады, қорықпай отыра бер деп, бірақ сыртқа шыққаннан есікті құлыптап қояды. Сыртынан ішінде қалған жүкті егіздің сыңары неліктен олай жасап жатсыздар десе, айтады, біз сені Құдайға жібереміз дейді. Сен мені кешіріп қой деп мысқылдап күледі, сонымен көлікті итеріп теңізге батырып жібереді. Қыз қанша жерден жалынғанымен және де түсіндіргенін қалағанымен олар ештеңе түсінбестен осындай жауыздыққа барады. Барлығы қыздың жекеменшік байлығында еді. Ертесі күні кранмен көлікті шығарады, сонда журналистер де келеді. София айтады, бұл жай жүктіліктің үлкен ауыр депрессиясында жүрген деп өтіріктен көз жастарын ағызып жылаған секілді кейіп танытады. Ол өз-өзіне осылай қол жұмсай алу себебі қатты күйзелісте жүрген деп өтіріктен жылап бүкіл елдің алдында рөл ойнайды. Бірақ оны аңдып тұрған өзінің кіші егіз сыңары бар екенін ешкім де көрмейді, білмейді, себебі бұл егізін жалпы ешкім білмейді. Бірақ ол өзінің әпкесінің кімнің қолынан қаза болғанын білгісі келіп, өзінің сыңарының ұқырына келіп, дәл бір өлген адам секілді грим жасатып, сол өзінің сыңарын орнына гробқа өзі жатады. Себебі ол өзіне қол жұмсауы мүмкін емес деп сенбейді. Сондықтан оның жалпы кім екенін анықтағысы келеді. Бұлар шын мәнінде жылады ма, әлде нағыз кінәлілер ме? Соны анықтаудың бірден-бір жолы тек қана осы болмақ. Қол астындағы адамдары қайтыс болып кеткен жүкті сыңарын орнынан тұрғызады және дәл соның орнына өзі жатады. Тайраңдап келе жатқан туысқандарын тек қана байлық қана қызықтырады. Күйеуі жақындап келіп, сенің өлгенің қандай жақсы болды. Мен соны өте қатты күткен едім. Қуаныштымын өте дейді. Және Софи да айтады, енді бүкіл сенің барың маған келді. Бүкіл сенің қолыңдағы дүние тек менікі ғана болады дейді. Күйеуі осылай мысқылдап тұрғанын естіп жатқан егіздің сыңары осылардың белгілі бір қатысы бар екенін іштей сезеді. Бірақ дәлел жоқ болғандықтан дәлелге жету үшін белгілі бір жоспарлар құрады. Біз енді өте бақытты боламыз, барлығы біздің қолымызда деп жетісіп тұрған, барлығын естіп тұрған егіздің сыңары зорға өзін ұстайды. Мәз болып жетісіп тұрған Софидің санынан шымшып қалады. Ол өте шошып кетеді, сонымен қатар бақырып жібереді. Сол кезде осы егіздердің ең бір жақын адамы, яғни қызметшісі болу керек, сол кісі жүгіріп кіреді ішіне. Ол кісі мына қыз қайтадан тірілді деп ойлап қалады. Өзге адамдардың көзіне бір ақмақ болып көрініп қалады. Сонымен не керек? Сол гробтың бетін жабады. Бірақ жауып жатқан кезде қыз көзін ашып қалады, оны күйеуі бірден байқап қалып шошып кетеді. Бұл жерде жылап жатқан тек қана осы қызметшісі ғана болады. Қалғандарында әсіресе күйеуінің бетінде, Софидің бетінде ешқандай да бір өзінің жауыздығы үшін белгілі бір тіпті ұят та ештеңе де көрмейді. Сонымен ортаға шығып, күйеуі енді Хуаши компаниясы маған беріледі, мен енді жаңа директормын деп елдің бәрінен сүйінші сұрап жатады. Гробтың ішінде жатқан қыз осының барлығын тыңдап отырады және де өте бір әділетсіз екендігін байқайды. Соны осылардың барлығына қарсы шығып жатқан тек қана өзінің жұмыскері ғана, бірақ оны ешкім тыңдап жатқан жоқ. Сен аурусың, сен жындысың деген сөздер ғана айтылып жатты. Жалғыз өзі ол ештеңе көз жеткізе алмайды. Көпіріп елдің бәріне мақтанып жатқанша гробтың ішінен бір музыканың дауысы шығады. Яғни оны қыз безука қоюды ұмытып кетеді, өзінің телефонын біреу звондап қалады. Қызметшісі тыңдап қалған уақытта қыз өшіріп үлгереді. Енді бұны бірақ ашып көруіміз керек деген жатқан кісілерге қызметшісі айтады, жоқ, ол деген
сыйластықты білдіртпейді, өлген адамды олай бетін қайтадан бір жаптың ба, одан кейін ашуға болмайды дейді. Күйеуінің анасы үстіне өзінің қолындағы сусынды құйып жібереді, ойларына келгенді жасап жатады, бірақ қанша қорғағысы келгенімен қызметшісін ешкім тыңдамайды. Сосын күйеуі аш деп бұйрық береді, ал қызметшісін кетші бар, сен алшып қалған қақпас деп ұрып жатады. Соның барлығын шыдай алмай қыз тұрып қалады гробтан. Барлығы шошып құлайды, шок болады, қалай ол өліп қалған адам тірілді деп таң қалады. Оның тіріліп кеткеніне қуанып тұрған тек қана осы қызметшісі ғана болады, ал қалғандарының барлығы қалай ол тірі деп шок болады, бір призракты көргендей қатып қалады. Менің әйелім емессің деп жатқанда, сүйіктім деп қарайды қыз. Мен сенің әйеліңмін, сіз менің күйеуімсіз деген секілді айтса да, жоқ, сен өтірік адамсың, сен самозванкасың, сен менің әйелімнің рөлін ойнап тұрған адамсың дейді. Ал София айтады, сен өз-өзіңе қол жұмсадың ғой, көлікпен бара жатып суға батып кеттің дегенде, жоқ, олай болуы мүмкін емес. Әлде сен сол жақта болдың ба, көрдің ба деп айтады. Софи қатты шошиды, әрбір жақындаған сайын, себебі призракты көргендей таң қалып тұрады. Софидің қолы тиіп кеткенде, ол жылы деп айтады. Сен өлмегенсің деп айтады. Менің әйелімнің қолында қалы бар етін, сенде жоқ, сен өтірік жалған адамсың, кімді алдап тұрсың деп айтады. Ой, сүйіктім, менің қалым бар, бірақ басқа қолымда деп өзінің қалын көрсетеді. Күйеуі мүмкін шатасып қалған шығар деп қояды. Осындай сөздерді жалғастырып жатқанда қыз өтіріктен бас ауырып қалған секілді кішкене тұрып қалады да, енді маған қол жұмсаған адамдарды табуға көмектесесің ғой, сүйіктім деп айтады. Соған кішкене енді бұл есінде емес екен деп іштей таң қалып, күйеуі солай сөгуін қоя бастайды. Сөйтіп аферист күйеуі жақсы сөйлеп, үйге барып тынығып ал деп үйіне жібереді. Жарайды, мен кеттім, ертең барлықтарыңды пресс-конференцияда күтемін деп осы жерден кетіп қалады. Ол өзінің марқұм әпкесі үшін Құдайға сыйынып жатқан кезде бөлмесіне София кіріп келеді. Сөйтіп сөмкесінен термосты алып, бұл да Қытайдың шөптерінен жасалған шай, саған алып келдім, ішіп алсаң жақсы, демде өз орнына келесің дегенде оны бетіне шашып жібереді. Сен менің денсаулығыма зақым келтіргің келіп тұр деп айқай салады. Оған қарсы шыққаны күйеуін де бетінен ұрып жібереді. Сөйтіп қыз бөлмеден шығып кетеді. Енді түнде ұйықтап жатқанда бөлмесіне тыныш күйеуі кіреді, яғни өзінің сыңарының күйеуі кіріп, қайшымен қыздың шашын кесіп алады. Дегенмен бұл уақытта ол қыз ұйықтап жатқан жоқ, жай ғана сондай түр жасайды. Ертесі күні пресс-конференция болады, барлығы жиналады, басында барлығының басу айтып кішігірім сөйлейді, бірақ содан кейін бұл сөзін бұзып жіберген әлгі күйеуінің сыбайласы тексеріп көрмекші болады. Расымен де сол әйелі ме, әлде жоқ па? Сенің айтқан сөзің рас па, сонда сейфті ашып көр дейді. Оны тек қана менің әйелім ғана білетін, және сол ғана аша алады. Бүкіл елдің көзінше, камераның көзінше осыны аш дейді. Ал егер аша алмасаң, самозванка болсаң, онда бұл компания менікі болады дейді. Бірінші паролін тереді, дұрыс емес болып шығады. Екінші паролін тереді, дұрыс емес болып шығады. Осы орайды пайдаланып София да сөйлеп қалады, ол айтады. Егер де сен осының бәрін дұрыс таппасаң, онда мен сенің бетіңді кесемін дейді. София аузының жапшеш сасымай дейді, қайтадан паролін теріп көреді. Бірақ оның алдында бір құжатты көрсетіп, барлығына қол қойдырып алады. Үшінші рет терген паролі дұрыс шығады. Сейф сондай дауысы шығады, ашылды деген. Бірақ сол сейфті толық ашу үшін отпечаток пальца керек екен. Сен енді шын мәнінде менің әйелім болсаң, онда өзіңнің саусағыңды қойып аш дейді күйеуі. Аша алмасаң, онда компанияңнан да, сұлулығыңнан да айырыласың деп София мысқылдайды. Ашпайсың ба енді, неғып тұрсың, жай саусағыңды былай қоя саласың болды дейді. Иә, онсыз да ашамын дейді, сейфке қарайды. Қыз саусағын қояды,
ал сейф ашылады. Біз саған бәрібір сенбейміз дегенде айтады: мен сейфті аштым, отпечаток пальцадан өтті, енді басқа не керек дейді. Кейін әлгі қол қойған құжаттарын көрсетіп, олар таң қалады. Олар ешқандай да компанияның иегері бола алмайды деп шығады. Шын мәнінде сол құжатты ауыстырып береді, орнына басқа құжат береді. Олар соған қол қойып жібереді. Ешқандай дүние ала алмаған адамдар жан-жағынан қызға жабылып жей бастайды. Бірақ қыз ол өте батыл, сондықтан ешқандай берілмейді, жеңілмейді. Тек қана шындықты айтып, шындық арқылы жеңіске жетеді. Келесі план ол сыңарының күйеуін өзінің қасында ұстап қалу, сондықтан тек қана осы адамға ғана беріледі, ал туысқандардың ешқайсысына ештеңе де тимейді деп айтады. Осы көріністі көріп тұрған Софи жігітіне келіп, жалпы екеуміздің планымыз еді ғой бұл, сен мені осылай тастап кетесің, мен неге үндемей тұра бересің дегенде, ол көзімнен құрып кетті, сен маған керек емессің деп айтады. Себебі бұл жігітке тек қана ақша керек. София жылап жатқан кезде оның көңілдесі болғанын айтып қояды. Сосын кейін қыз айтады: онда таблицаға қойып, мен көңілдесімін деген, сөйтіп көшеде жүресің дейді. Ал София позор болып осылай жүруге келіседі. Себебі басқа амал жоқ. Байлық үшін өтірік бетіне күліп тұрған албасты күйеуі шын мәнінде оны қайтадан өлтіретінін, қайтадан байлығын өзіне алып алатынына өте қатты сенімді. Сіңілісі өзінің сыңарының денесін бөлек бір моргқа тығып қойған болатын. Оған ешкім жақындамасын деп бұйрық береді. Оның қайда екенін тек осы қыз ғана біледі. Бір күні Софи егіздің сыңарын кафеге шақырады. Ол екі сусынды ұсынады, бірақ егіз Софидің алдындағы сусынды ішеді. Сөйтіп талып қалады. Және де қамауға алып кетеді. Егіздің сыңарының денесін мына екі аферист тауып алады. Сөйтіп оны алып кетеді. Тұтқында жатқан егіздің сыңарына Софи өзінің екі қабат екенін айтады, және де оны өлтіріп бүкіл байлықты өзіне алып қалатынын айтады. Ал шын мәнінде егіздің сыңары оған у сепкенін біледі, және ол ішпеген еді сол сусынды. Қыздың денесін ұрлап алып кеткендер гробқа салып қояды. Алайда егіз өзінің адамдарын шақырып қойған болатын осы жерге. Ол тұтқыннан босап шығып, Софидің және де аферист күйеуінің жасаған бүкіл былықтарын айтып, оларды ұрғызады. Әлгі аферистер гробты алып береді. Егіздің аферист күйеуі: сенбесеңдер гробты ашыңдар дейді. Оны ашқанда ештеңе жоқ болып шығады. Шын мәнінде қыз оның барлығын біліп, алдын ала адамдарына бұйрық берген. Бұлар өздерінше пресса шақырғанымен, олар өздері сол прессаны алдында позор шығып, әбден таяқ жейді. Жарайды, қоя сал, сен мені сүйіктімді өлтіресің ғой деп өтірік жақтасып, сол аферист күйеуін алып кетіп қалады. Ал София: сен мені сүйем деп едің ғой, осы жерде мені қалдырасың ба деп жылайды. Сен бүгін мені құтқармасаң, онда мен барлық шындықты айтамын дейді. Ол қандай шындық деп сұрайды. Ой, бұл психопатканың сөзіне сенбей-ақ қой, ол маған қазір ешкім емес дейді. Кетіп қалады. Әбден таяқ жеген Софияға егіздің күйеуі келеді. Егер сен тағы да бірдеңе деп жағыңды ашатын болсаң, мен сені өлтірем деп айтады. Қатты қиналып кеткен София егізге хабарласып жібереді. Ол тыңдайды және де жазып алады. Оттап сөйлеген енесі, қайын сіңілісі барлығына бір сусын ішкізеді, бірақ ертесінен олардың үстері қышитын болады. Қайтадан пресс-конференция болады. Оның артында аферист күйеуі тұрады, және де алдыларыңызда компанияның иегері тұр деп көрсетеді. Сонымен қатар ручканы беріп, құжатқа қол қоюын сұрайды. Алайда адал қызметшісі келіп, ол құжатты жыртпақ болған кезде оны ұстап алып кетеді. Қол қояды және қасына қыз да қол қояды. Құттықтаймын дейді де диктофонды тыңдатады. Қыз шын мәнінде
телефоны арқылы группта жатқан кезде бүкіл барлығының сөзін жазып алған болатын. Ол соны тыңдатып, флешканы алмақ болған кезде оны құлатып жібереді, барлық шындықты айтады. Ол өзінің егізінің сыңары екенін айтып, және соның орнына группқа жатқанын айтып, барлық шындықты айтып, міне осы дәлел, осы екеуінің өліміне қатысы бар дейді. Ол әрине жоққа шығарғысы келеді, өзінің жазықсыз екенін айтады, бірақ осы арқылы сен адам өлтірген болып саналасың деп дәлелдейді. Жарайды, өлтірсем өлтірген болармын, бірақ құжатта сен маған компанияны бердің дегенде, ол құжат жалған құжат дейді. Сен ондай дүниеге лайық адам емессің, малғұн деп айтады. Қалай сонда шын мәнінде ол жалған деген қалай түсіндіресің дегенде, жай ғана ашып оқы дейді. Ол оқығанда шын мәнінде оның подделка, яғни жалған екеніне көз жетіп, оны балағаттайды. Және аферисті ұстап алып кетеді. Алайда осы жерге егіздің сыңары кіріп келеді. Менің күйеуіме олай жала жабуға қалай алмайсыздар, ол мені өлтірген жоқ. Мен тірімін. Мына әйел барлығын өтірік айтып, елдің бәрін жынды қылып тұр дейді. Сонда ол шынымен тірі ме? Ол әлгі аферистің құлағына мен Софиям. Сол кезде менің бетім толығымен құртылған еді. Бірақ мен пластикалық операция жасадым, ешкімге айтпа дейді. Сен неге менің күйеуіме бұлай жала жауып, бүкіл адамның көзінше позор болып тұрсың? Бұл менің компаниям. Мен сені көрмегелі біраз болды, сондықтан бұл жерді мен ғана басқарам деп айтады. Негізін сыңары сенбей, сейфті алып келіңдер ашсын дейді. Әрине ашам, алып келіңдер деп айтады. Саусағын сейфтің қасына апарып, дұрыстап қара дейді. Ол аша алады. Дегенмен дәл сол кезде адал қызметшісі дәрігерлерді алып келіп, оның қанын тексертуге анализ жасайды. Алайда ол анализ екеуінің туыс екендерін білдіреді. Оған егіздің сыңары таң қалады. Алайда Софи қыздың денесін алып кетіп, оның бетін кесіп алады. Соны айтқаннан кейін осылай буындырады. Ал енді біз осы компанияның иегері деп көпіреді, бірақ егіздің сыңары сенбейді. Екеуі бөлмеде қырылып жатқан кезде оны егіздің сыңары видеоға түсіріп алады. Жоқ, компанияның директоры сен боласың, мен сенің әйелің ғана болам деп жетістіріп жатқанында видеоға түсіріп алады. Олар егіздің сыңарының бөлмесіне уланатын палочка қойып кетеді. Егіздің сыңары білместен оны жайлып Құдайға сыйынады, сөйтіп азанда тұрғанда басы қатты ауырып тұрады. Және де ол кімнің ісі екенін білетін болады. Келесі түні ол өтіріктен палочкаларды жағып қойып, талып қалған адам секілді отырып, олардың бүкіл әңгімелерін және де жоспарларын біліп алады. Олар алаңсыз кетіп бара жатқан кезде қыздың шын мәнінде негізі талмағанын, барлығы жай ғана ойын екенін еске түсіріп жүгіреді. Алайда қыз өзіне керек флешканы алып алады. Оны ноутбукқа салып, ішіндегі барлық ақпаратты өзіне салып, және ондағы флешкаға мыналарды жаман етіп көрсететін видеоларды жүктеп қояды. Бөлмесіне жүгіріп барса, ол қыз жатыр екен. Оның шын мәнінде талып қалғанын осындай жауыздықтар арқылы тексереді, яғни қылқындырады, және де көзіне палочканы жасап, оны тексереді. Алайда қыз ешқандай іс-әрекет көрсетпейді. Ол қыз сол флешканы өзінің ең жақын деген қызметкеріне береді. Себебі ол өзіне жасырып қойса, оны міндетті түрде тауып алатын еді. Сондықтан осы кісіде болады. София ырбиып компанияны жүргізіп отқан кезде егіздің сыңары келіп, бір қағаз лақтырады. Онда ол пластикалық операция жасағаны және сіңлісінің бетін кесіп алып, дәл сондай операция жасағаны сол дәлелденеді, және де олардың сөздері бір-біріне айтқан жоспарлары, сонымен қатар видео дәлелде болады. Бұның барлығын естіп София талып қалады, ал аферист күйеуі тізерлеп отырып кешірім сұрайды, бірақ ешқандай да кешірім болмайды. Олар бір-бірімен қырылады, соңында ұстап алып шығарып жібереді. Ол өзінің марқұм сыңарының мүрдесіне келіп, енді барлығы бітті, барлығы әділет шешілді дегенде,
өзінің ең адал деп жүрген қызметкері иттік жасайды. Ол өзінің қайтыс болып кеткен қызы үшін осы байлықты алып, сол қызының бұрынғы арманын орындағысы келеді және компанияны тартып алып осылай жүргізіп жатқан кезде егіздің сыңары келіп жылап барлығын айтады. Бірақ қызметшісі шатыр жаққа қарай көтеріліп кетіп, өмір сүруіме ешқандай мән жоқ деп секіріп кетеді. Осылай қыз әділеттілікке жетеді. Өзге де Instagram парақшамдағы киноларды көргіңіз келсе, кино аты актуальныйға өтіп, талаптарды орындаңыз. Назарларыңызға рахмет.